Кішкентай бала едіңдер деп қояйын да жиенге. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Былтыр да отырғанымыз, ана еске алып келіп едік. Бір жыл өтіп кетсін, Мұрат. Деніңіз сау болсын. Өстіп ойнап жүре берейік. Мәселе ақшада емес қой, ол ақша қағаз, деніміз сау болып. Құдай қаласа, мына сендердің де қаптарың аузы ашылайын деп тұр. Қыздар оқу орнына түсіп, бір елге келін болып, құдай қаласа. Сол сендердің қуаныштарыңда себепші болып жүре берейік барлығымыз. Жаңа Мырзаға айтпақшы, ынтымақ қайқа барасың десе, бақ қайқа барады мына, не дейді? Айта алмасаң. Сол айтпақшы, мына Мырзаға да құдай қаласа той істейін деп жатыр екен. Сол тойда ат салысып, бәріміз осы жақта осылар қалдық қой, қалғандарының бәрі жан жақта. Деніміз сау болсын, аман болайық. Тек сендердің үйлеріңе тойға, жақсылыққа келейік, сол үшін алыңдар. Алыңыздар. Алыңдар. Ал енді, алыңыздар. Ал, Пати. Ал, жиен.